Жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасы бойынша Алматы облысында 6146 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. 2015 жылы тамыздың біріндегі дерек бойынша өңірдегі жалпы халық саны 1933,9 мың адам болса, олардың экономикалық белсенділері 8,6 мың. Аталған мемлекеттік бағдарламаға өңірден 8057 азамат қатысқан. Әлеуметтік келісімшартқа қол қойғандар қатарында 1400 астам жұмыссыз бар. Өздігінен еңбек ететіндер 1669. Аймақта 29 жасқа дейінгі азаматтардың үлесі 3079 адам. Бағдарламаға қатысқан азаматтардың 328-і аз қамтылған отбасыдан болса, жас 50-ден асқан 435 әйел адам, 2543 түлек, 201 мүмкіндігі шектеулі жан бар. Аймақ бойынша 8079 тұрғын еңбекке тартылған.